Ойшан тәртип булыр шебе урамдағы 5 айырты машиналар белән тулған. Тыңлау отырышы бошланды. Суд іскемиесінде бірдем исеп хисап үзәгінің элекеге директоры. Татар тілін кім нишек біле? Муса Жәлімнің нинди шиғырлары суғыш илларында язылған. Халықлар дослығы йортында сөз шүлмәге ойнауызды. НТР каналында яңалықтар программасы студияда мен Альбина Валиева исәнсіз. Шебе урамындағы 5 айырты ішік болды, қойшан яңа сулы шолашақ. Әлігі сұрау білен біздің редакцияға берді яшеуші холық мұрежағат етті. Олар темір отларын газонларда, һәм балалар мәйденшақларында қойып қолдырушы йүртушілерге бик ошулы. Шынки түбен камылар йүрт ерелерін чиста моторғына түгіл, оңайлы итіп тә көрге тілей. Шебе урамындағы 5 айыртында яшеушілеріні ортақ бір проблем бірлештіре, оларның ішік оларында бір нинди тәртип юқ. Бердегі газонлар һәм балалар мәйденшықлары машина қойу орнына өрілді. Машина кире, мында вис кире. Мына оны көріп тұрасын, ана машиналар кире. Мында отыртып болмай, мында сондай мотор шешеклер үсе, ойтыра. Өзі біз отыртқан шешеклер мына бұлар. Яшеушілердің ішік олдын шыплап тұтырған автомобиллер, жеулер үшін гіне түгіл, янғын сөндіру һәм ошығыш ерден машиналар үшінде ауырлықлар тудыра. Никак не может объехать нелер, скорилар. Скорый мене мында келіп, мене бұл спатезда тұра, үшер, дүркер балалы, бәлекей бала, юл ябық. Ол үш баланы көтеріп шыға, мене түгінден әйленіп кете. Үш бала, 58-88 яшлік кішілер, мында үшеу, дүртеу. Юл юқ, алар қоянш кетерге білмей. Мене шо айтып, біз телміребіз. Жерлі қолық болар мейден шығына да телмірі. Ол 40 ел әлік береде яшаушылерінің тұрышлығы білен түзілген еді. Хәзір саубылар үшін ойнар орын, хәтті таушы қымлық та йоқ. Әлігі проблема тезден хәл итілі шәк. Жылтехсервис әдіреші компаниясының жетекшісі хабар еткенше, бұ жайда мұнда болар мейден шығы тұрғызылашақ, йұрт тересі тәртіпке кетірілешек. Обиды, конечно, обиды, уважение йоқ. Өзләре хотят шешек үстіріге, өзләре шешектерінің кесіп аталар. Ғолия Фескиева шулай ұқ ерт ересі моторлығы үшін тұрыша ел сайын ұл Сембике орамындағы 61-ші ерті ішік олдында көп еллік шешеклер һәм жасмин ұтырды. Хазір қоттың қыз күші білен тудырылған моторлық хәтірдегіне қолашақ, шынки бұйыл оларны шөбіп олғаннар. Бұ, конечно, закон бойынша дұрыс ішішленмәген. О, стригайте тұрышын башта инструкция должен өтерге. Құл қойып, әшілерге тиеш. Ол әшілігінде мұнда или техник, или бірәрсе ответственне басып тұрға тиеш. Біршыларға орын йоқ деп білдіре 8-ші идареші компанияның директоры орын басары. Ния Шайахметов сөзлеріне қорғанда шушы күнерді береді бірсіннен бірсі мотор шешеклер отыртылашақ. Бүгін шәһәр судында бірдем исеп хисап үзәгінің элеккеге директоры Илюзия Салтымгереева Қоратай қозғатылған жинәт іші бойынша бірінші тыңлау отырышы узды. Тикшерү версиясы бойынша хатын-қыз 2011 жылдан 2014 жылға қадар үзіне һәм хезмәткәрләренә законсыз рәвештә премияләр яздырған. Шулай ук учреждениенең бюджет акчаларын туздырған. Хәзерге вакытта Илюзия Салтымгереевага өй аресты салынған. Өш сәфәрі білен түбен комсоветлар йұртының кіші залында Татарстан Республикасының кіші хоқуқлары бойынша вәкәлетлі вәкіл Сәрия Сабурская қотнашында жиылыш ұзды. Береді Башқарма комитеті жетекшілері білен бірлікті шәхәрдешілер тарафынан Қолық контролі дәулет мәғлімет системасына келіп ирішкен сұрылар турында фикір олыштылар. Не қуаныш оларының көпшілігі енді хәл етілген. Рестем Миңниханов 13 сентябрьдә узашақ сайлауда қатнашашақ. Бұл хақта Татарстан Республикасы президенті вазифаларын вақытлыша башқарушы масы көлем мәғлімет шаралары вәкілләрі бен ұшырашуда білдірді. Ең әлек Татарстан лидері партия ішіндегі олдан тауыш беруде қатнашырға тиеш. Әйтерге керек 12 майдан праймеризді бірдем Россия партиясы ағзаларығына түгіл іштимағы ұшмаларда қатнашу мүмкінлігіне ие. Президентлық вазифасына праймерис нешек ұзашақ, шора ниден ғибәрет. Бұларның барсы торында Қазанда инициатив түркімнің ұтырышында сөз алып бардылар. 13 сентябрьда бізді Татарстан президентін сайлау күте. Бірдем Россия партиясы ағзалары өз кандидатларын партия ішіндегі тауыш беру ердемді шығарашақ. Біздің тілі кандидатлар турында фикір алышуда, жәмғият ұйышмалары да қатнашсын, идеде инициатив түркім рейсі. Өз кандидатларын тәқдим етуде Татарстан яңа ғасыр ұйышмасы да қатнаша. Активистлар тәқдиме білен Рүстем Миңниханов кандидатурасы тәқдим етілді. Шығыш ясаушыларының аргументлары да ұшандырырлық, идеде Фәрит Мұхаммедшин.
Рустем Миннаханов кандидатурасын тәкъдим итеп сәяси совет әгъзасы Светлана Филиппова да чыгыш ясый. Барса да тауыш бирү белән хәл ителә. Рушния Сибатова, Александр Акишин, НТР яңалыклары. Татар телен ни дәрежеде комил блюде ярыштылар. Түбән Камда 4-нче тапкыр сүз чүлмәге уйыны узды. Буйлы биремнәр Бөек Ватан сугышы темасына багышланган иде. Рушания Сибатова дәвам итә. Әлі көптен түгілгені ашылған сөз шүлмегі ойыны оқушылар, студентлар орасында тез популярлашу алды. Қотнашушылар хәтті өзләрі тілек білдіріп келе. Ойыштырушылар ісі программына гәл қызықлы ету үстінді әшілейлер. Сұраулар енді біз әйтіп кетесі келе историк фактларына түгіл енді әйінде өзімді сұраулар подкабыркі білен дерге бұл әзірекіне ясап жібердім. Булмаган фактларда тығып жіберді енді. Қарарбыз кім көп ме енді біздің шағырлар тұрында енді информация біле. Бұй ылы сұраулар Бейік Отан соғышы анда қотнашқан язушылар шағырлерге бағышланған еді. Мұса жәлінің нендей шағырлары соғыш иыларында язылған? Бұл біздің үшінші сұрауымыз. Сөз шүлмегі ойынында 28-29 мектеп, 32-25 гимназия оқушылары қотнашты. Мен татар тілін балабақшадан үйренем. Біз бұйылны олимпиадаларға да қотнаштым. Татар әдебиетінде һәм татар тілінен де. Татар әдебиетінен мен победитель болдым, татар тілінен призер болдым. Анары біз Қазанға біліктім республиканский олимпиадаға да. Онда мен победитель болдым. Оқушылар бөтін сұрауларға да жауап таба алмадылар. Тек шулай да үстінлікні 32-ші һәм 25-ші гимназия оқушылар алды. Жүри ағзалары оқушыларға көбірек китап оқырға, китапханелерге ерірге деген кеңеш берді. Әйтерге керек сөз шүлмегі ойыны әлігі өз сезонын ябы. Көзден ойыштырушылар қотнашушыларыны яңадан яңа қызықлы ойындарға күтіп қала. Рушния Сибатова, Рафаэль Ракипов, НТР яңалықлары. Хәзер татар дөньясы рубрикасы белән танышырға вакыт җитте. Татарстанда башка төбәкләрдә һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышында булган мөһим вакыйгалар турында алдагы материалда. Оренбургның татар милли мәдәни автономиясы 2-нче тапкыр кичке уеннар оештыра. Бу йылалар Эх гырли татар туйлары исемле кичке уздыралар. Оештыручылар татар туйының матур һәм катлаулы да күренеш икәнен истә тотып җитди әзерләнгәннәр. Кәләш белән кияү ролен Артур Жданов һәм Диана Байтиева уйный. Кичәдә танышу, килен төшү, туй күренешләрен күрсәтәләр. Бүгін Құл Шәриф мәштіндегі Ислам мәдәниеті музейінде һәм Татар Шамайлы галереясында «Минем ғойлемнің Шамайлы» конкурсы қысаларында көргезме ашыла. Анда Россияның түрлі түбәкләрінен шулай Қазақстаннан, Австралиядан барлығы 300 іш қабыл ителі. Иң яқшы Шамайлылар авторлары 12-ші июн күні белгілі болашақ. Татарстанда смартфоннар һәм планшетлар өчен махсус кушымта әкият чыгаралар. Анда танылган фольклор персонажлары Шүрәле, Су анасы, Алтын чәч күрсәтелгән. Кушымта аша әсәрне тыңлап та үзеңә дә укып була. Әкиятләр эпизодларга бүленгән. Алардан соң бала төрле сорауларга җавап бирергә тиеш. Түркиядә Каюм Насыриның туына 190 ел тулуга багышланган чаралар уза. Стамбул белән Әнкараның университетларында КФУ делегациясе белән очрашулар оештырыла. Үзеннән соң бихисап мирас калдырган галимгә багышланган симпозиумда Каюм Насыриның халыкка хезмәте, төрки дөнья мәдәниятенә керткән өлеше хакында фикер алышалар. Бүгінгә менә шулар, барыгызга доңышлар теләп, мин Альбина Вәлиева сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Йортларыгыз мин юларыгыз хәерле булсын. Татарстан синоптиклары фаразлауынча иртәгә 22 май көне Түбән Камда аяз һава торышы саклана. Көндез температура 19-23, төндә 12-15 градуска кадәр җылы булачак. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның шартырмашы дымылыгы 64%, җил төньяк көнбатыштан секундына 2-5 метр тизлектә.